Ал теріскейліктер аймақта бірінші болып алтын көз мерекесін өткізді. Шара барысында үздіктер марапатталып, ауыл шаруашылық техникалармен асыл тұқымды мал басының көрмесі ұйымдастырылды. Сондай-ақ арзан бағада азық-түлік өнімдерінің жәрмеңкесі өтіп, аудан тұрғындарына шаруалары арзандатылған бағадағы өз өнімдерін ұсынды. Теріскейліктер биылғы жылды да айтарлықтай жетістіктермен қорытындылағалы отыр. Атап айтқанда 9 айлық меже бойынша ауыл шаруашылығы саласындағы жалпы өнім көлемі өткен жылдың осы мерзімен салыстырғанда 288 миллион теңгеге артып, ол 104%-ға артық орындалды. Бұл шаруалардың ерен еңбегінің нәтижесі, дейді аудан басшысы. Еңбектенген шаруалар ала жаздай алқабын баптап, қоңыр күзде жиын терім уақытында жылдық азығын еселеп еңсеріп алды. Сондықтан да күздің бел ортасы қазан молшылық айы болып саналады. Созақ ауданының ауыл шаруашылық қызметкерлерді берекелі қазан айын табысты қорытындылап мерекеге айналдырып отыр. Биылғы жылдың 9 айының қорытындысы бойынша ауыл шаруашылығы саласы толайым табыстарға қол жеткізді. Бүгінгі таңда аудан шаруалары тек ел ішінде ғана емес, шетелде де сұранысқа ие экологиялық таза өнім өндіруге ұмтылуда. Оның бір қатарына қазірдің өзінде қол жеткізілуде. Ал алдағы уақытта да ауыл шаруашылығы қызметкерлерінің алдында өнім көлемін арттыру, табиғи өнімді ұлғайту секілді үлкен міндеттер тұр. Былтырғы жылдан бері былтыр бір шаруа қожалығы, Нұрмағымбет шаруа қожалығы Ресей өңіріне қауын қарбыз экспорттаса, биылғы таңда 4 шаруа қожалығымыз, яғни 50 гектардың жобасында Ресей Федерациясына жалпы қауын қарбыз экспорттады. Оның ішінен Алматы, өзіміздің Астана қалаларына да жалпы өнімдер жіберіп жатырмыз. Ауыл шаруашылығы экономиканың драйвері, локомотиві деп жатыр ғой. Оның ішінде біздің ауданға енді негізінен мал шаруашылығы. Соның ішінде мен жылқы шаруашылығын таңдап алдым. Жылқы шаруашылығы жалпы өнімді беретін, оның үстіне шығыны аздау сала болып табылады. Және осы ауданға ыңғайлы. Мерекеде жоғарғы көрсеткіштерге қол жеткізген ауыл әкімдері мен озат шаруалар аудан әкімінің алғыс хатына ие болып, бағалы сыйлықтармен марапатталды. Шара соңы аудан өнерпаздарының мерекелік концертіне ұласты. Созақтық диқандар мен шаруалар ауа райының қолайсызына қарамастан биылда зор табыстарға жетіп отыр. Мұндай жұмыстар алдағы уақытта да жалғасын таба бермек, өйткені оларға үкімет тарапынан үлкен жеңілдіктер жасалуда. Сондықтан алдағы уақытта біз де шаруамызды ширатқан үстіне ширата береміз, дейді мұндағы шаруалар. Созақ ауданынан Мұхтар Атабек, Талғат Елебек, Гүлмаржан Молдадос, жаңалықтар.